90-шы жылдардың басында Қазақстанда бір ауылда ақсақалдар алқасы құрылып, ауылдың жасы үлкен, зейнетке шыққан ақсақал қарасақалдары соған 7 адам сайлапты. Әдеттегідей сауатты деп бұрынғы КПСС-та болған біреуін, әртүрлі мекемелерден жұмысшыдан көтерілгендерден қағазды қатырат деп сотта жұмыс істеген біреуін, дін, иман жағын қатырат деп молда сымақты сайлап, әйтеуір санын қазақ үшін киелі сан деп 7-ге толтырыпты. Той, құдай садақа, бас қосулар солардың ұйғарымымен жасалып, қыз алып қашу, көрші ауылмен мал қосылып кету дау-дамайларын шешіп отырады екен. Бір күні сол ауылда тұратын жалғыз басты әйелдің 9 жасар баласы біреудің велосипедін ұрлап кетіпті. Ұрлап болғанда да алақандай ауылда сол велосипедті сіңіре алмасын біледі ғой бала, тек балалық қызығушылықпен теуіп кеткенде. Алайда велосипед иесі айғай көтеріп, бұл әлі басы, бұл ауылда ұрлық жоқ еді, масқара, мынандай жүгенсіз кеткендерді қазір қатты жазалап көзін қорқытпасақ, кейін кеш болады, үкіметке бермейік, бірақ ақсақалдар өзгелерге сабақ болсын, қатты жаза кесіңіздер деп тұрып алыпты. Анасы зар еңіреп баласын қарғап, баласы мұрнының сорасы ағып, алдарында жылап, ақсақалдар алқасын ойлантып қойыпты. Содан алқа мүшелері кезек-кезек сөйлей бастапты. Әуелі молдекең ұрлықтың күнә екенін, түбі тозаққа апаратынын, тозақ өте жаман екенін айтып баланың зәресін ұшырып, бұның жазасы дүре деп тоқтапты. Содан соң сот қызметкері сөйлеп, үкіметке барса, бірден балалар колониясына кететінін айтып, ол жерден мүлдем бұзылып, әккі қылмыскер болатынына сендіріп, бар жаманды төндіріп, сап-сау велосипедтің құнын төлеттіру керек деп ұйғарым айтыпты. Сонымен кезек-кезек сөйлеп, соңында партияда болғаны бұл істің моральдық жағына тоқтап, азғындаудың басына тоқтам салмаса болмайтынын айтып, мектеп оқушыларының алдында масқаралауды ұсыныпты. Қойшы әйтеуір, 2 сағат дауласып, бір шешімге келе алмағасын, кәрі темір жолшы ақсақал былай депті. Осы ауылда бәрімізден үлкен 92-ге келген ағамыз Аспантай ақсақалды шақырайық. Үйі де алыс емес, ол кісі тың өзі келе алады. Оның үстіне мына бала соның рулас жақындарының баласы. Келсін, төрелігін айтсын деген екен. Соған тоқталып Аспантай ақсақалға бала жүгіртсе, қолым тимей жатыр деп қайтарыпты. Содан іштеріндегі ең жасы кіші қарасақал біреуін жұмсапты. Жағдайды түсіндір, ауылдың сыйлы ақсақалдар тұйыққа тіреліп отыр. Бір ауыз сөзін айтсын. Жамағайына қандай жаза қолданамыз, келсін деп айт деп жіберсе, ақсақал қазір барам депті. Айтқандай қолында шелегі бар ақсақалда аяңдай басып, қастарына жақындапты. Қолындағы тесік шелектен саулап құм төгіліп келеді екен. Ақсақал, шелегіңіз тесіліп қалыпты ғой, жүрген жолыңыздың бойында құм төгіліп жатыр ғой десе, иә, білем, бұл менің жүріп өткен жолым. Менің өткенімде де еске түссе, біраз бет қызарар кемшілік болған, міне бүгін келіп, мен де біреуге үкім айтпақпын. Сондай-ақ сен сот бала, кезінде ұжымыңа келген ақшаны картаға ұттырып, облыстан келген нұсқаушының алдында бетіміз қызарған. Сен коммунист, хатшыңды жүкті қылып қойып, ана аудандағы әйелсіз жүрген біреуге қосып беріп құтылғанбыз. Сен темір жолшы, сменде ұйықтап, пойыз тоқтап қалып, сол үшін за простой пойыз ауыл боп ақша жинағанбыз. Молдеке, сен шатассаң да әдейі істесең де өзімнің малым деп көрші ауылдағы адуынның өгізін сойып алып, арты төбелеске ұшырағанда ауыл болып арашалап қалғанбыз. Ал сен деп велосипедтің иесіне, сарайыңда самогон қайнатуыңды қоймасаң, ана сарайыңды аппарат сапаратымен өртеп жіберем, қолымнан келсе мені соттат деп шүйлікті де сөзін әрі жалғады. Осында отырған ақсақалдардың бәрінің артында шелектен төгілген құм бар, яғни ұялған жерлерің бар. Қайсыңды масқаралап кімге дүре соқтыға, бүгін келіп қашадай балаға жабылып шулап отырсыңдар. Одан да үйде сандыққа тыққан ақшаларыңнан жинап, сол велосипеді түспегірді алып беріңдер. Сонда сендердің ақсақалдықтарың көрінеді. Ал баланың санасында азғантай сәулесі болса түсініп кетеді деп шелегін ұстап үйіне қайтыпты. Жаңа ғана шешендіктен бір-біріне сөз бермей отырған ақсақалдар үнсіз бір-біріне қарап отырып қалыпты. Сол айтқандай, шелегіміз бүтін бе ағайын?